Аймақ жаңалықтары мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес инвестициялық жобаларға қолдау көрсетіп, кәсіпкерлерді құқықтық көмекпен қамту қажет. Бұл аймақтағы прокуратура қызметкерлерінің басты міндетіне айналған. Қазіргі таңда аймақта президент пәрменін іске асыру үшін фронт-офис құрылған. Өскемендегі мекеме кәсіпкерлер мен инвесторлардың мәселелерін жедел шешуді көздейді. Жиында талқыланған маңызды мәселелердің бірі жер телімдерінің қолжетімділігі. Облыстық прокуратураның қоғамдық мүдделерді қорғау басқармасының басшысы Жандос Қоңыровтың айтуынша, пайдаланылмай жатқан телімдердің аукцион арқылы саудалау мерзімі жиі өзгереді. Бұл жерде ең басты екі мәселе, бұл бос жатқан жер телімдері бойынша кәсіпкерлерде ақпараттардың болмауы. Негізі заң бойынша бұл ақпараттардың барлығы ауылдық округ әкімдіктерінде әрқашан стендтарда жарияланып тұру керек. Сол кезде кәсіпкерлер біледі және аукционға қатысуға құқықтары білдіреді. Екінші сұрақ бұл аукциондардың уақытылы өтпеуі. Негізі заң бойынша кәсіпкер ынта білдірген жағдайда жер бөтерімі бөлімі бойынша аукциондар 90 күннің аясында өткізілу керек. Шарада аймақтағы жер қатынастар басқармасының басшысы баяндама жасады. Надежда Михайлистің сөзінше, бос жер телімдері бойынша аукциондардың уақытылы өткізілмеуінің себебі маман тапшылығы. Отвечая на ваш вопрос касательно... Басты мәселе маман тапшылығы. Себебі жер қатынастары бөлімінде 3 адам жұмыс істейді. Оларға жүктелген міндет пен жауапкершілік тағы бар. Бұдан бөлек аймаққа қарасты аудандарда жер қатынастары бөлімдері ауыл шаруашылығы және кәсіпкерлік басқарламаларымен біріктірілген. Мысалға Алтай ауданын алайық. Бір бөлімде 4 бағыт бар: туризм, кәсіпкерлік, ауыл шаруашылығы және жер қатынастары. Айта кетейік, биыл 3000-ға жуық кәсіпкердің құқығы қорғалып, 30 лауазымды тұлға жауапкершілікке тартылды. Кәсіпкерлік қызметке заңсыз араласу және тексеру жүргізу тәртібін бұзған үшін мемлекет органдардың қызметкерлеріне қатысты 9 әкімшілік іс қозғалды. Бүгінгі күнде кейбір әкімдіктермен бұл талаптар сақталынбайды. Аукцион өткізу мерзімдері созылады. Сәйкесінше кәсіпкердің инвестициялық, не болмаса басқа да бір бастамашылық істері кейінге шегеріледі. Өздеріңіз білесіздер, кәсіпкерлерде барлығы қаржыға тіреледі және осы бәсекелестік ортада осы үлкен мәселені туындатып отыр. Осы екі мәселе бойынша біз қазір өзіміздің тиісті ұсыныстарымызды барлығын қордалап, тиісті уәкілетті органдарға жолдайтын боламыз. Сараптамалық кеңес отырысының қорытындысы бойынша облыс прокуроры жұмыс тобы мүшелерінің алдына нақты міндеттер қойып, алдағы уақытта бірлесіп атқаратын жұмыстар бойынша ұсыныстарын айтты. Мадина Сулейменова, Тамир Искабаева, Жасылық Серікбек, Алтай Ақпарат.